Қайырлы кеш, құрметті қонақтар, ағайын туған бауырлар, дос жарандар. Әрбір ата-ананың парызы ұлын ұяға, қызын қияға қондыру болса, сол атаулы сәт бүгін осы шаңыраққа да келіп жетті. Ендеше, сіздердің рұқсаттарыңызбен Аруна қызымыздың басына анасы ақ сәукелесін кигізіп, ақ батасын, ақ тілегін тілеп, артынан ақ жолын жайып, жаңа шаңырағына, жаңа өміріне сіздердің ақ тілектеріңізбен шығарып салайық. Сол үшін рұқсат етіңіздер. Әрине, сіздердің құрмет қошеметтеріңізге. Сәукелеміз келді, ақ жолда төселді. Енді қазақ халқы аттан құласақта салттан құламаған халықпыз. Қазақтың ата дәстүрімен ортаға Аруна қызыңыздың тұрмыс құрмаған құрбыларын алдырып, үкіленген ақ білезіктерін тағуға рұқсат етіңіздер. Қанекей ортаға Аруна қызымыздың тұрмыс құрмаған құрбылар болса, келіңіздер, мархабат. Сіздердің шаңырақтарыңызға да осындай бақытты жұғысты болсын. Сіздер де өз теңдеріңізді табыңыздар деген тілекпен қызымыздың үкіленген білезіктерін қабыл алыңыздар. Бәрекелді, қазақ халқының қоғамында үкіні қасиетті деп санап, осылай құстың ақ қауырсынынан әдемі ақ білезік жасап, қалыңды көзінің тұрмыс құрмаған құрбыларына жұғысты болсын деген ниетпен табыстаған екен. Олай болса, құрметті құрбылары, сіздерге де осындай сәнімен салтанаты жарасқан ұлан асыр той жұғысты болсын. Құрметтеріңіз сіздерге де жұғысты болсын. Ендеше қызымыздың анасының өзінің жүрек жарды ақ тілегі бар екен. Соны сіздермен бірге тыңдайық. Келіңіз, ана. Енді осы қызым осы күн болды, ұядан ұшып кетіп бара жатсын. Енді үздікті отбасы мектепте қалай оқыдан, университетті қалай оқыдан, сондай да отбасы құрасын деп мен ойлаймын. Өйткенде біз өзіміз қаншама біздің күшіміз келгенше, қаражатымыз келгенше, қаншама өзіміздің махаббатымыз, жүрегіміз жеткенше саған бәрін бердік. Саған бәрін беріп, мы все отдали, в общем, дочери, нашу любовь, все наши силы, все наши возможности, все было в нее вложено. И мы думаем, что все, что мы тебя научили, все это теперь используешь в своей семье. Это будет одна из самых счастливых семей, и нам не будет за тебя стыдно. Никогда. Мы тебя очень любим. Вот все наши родственники, все наши друзья, мы все тебя любим.
и считаем, что вы проживете долгую, счастливую жизнь и обрадуете нас внуками. Бақытты болыңдар, балалар! Бәрекелді анамыздың осындай жүрек жарды тілегі қабыл болсын. Олай болса, қызымызға ақ батасын беру үшін ортаға әулеттің үлкенінен бата сұрайық. Ал ағайын ынтымақтан білімбе, той болғасын, бір шаттанып күлімде. Нар тұлғалы анамыз бар ортада, ел анасы атанып жүр бүгінде. Сол кісі ортамыздан көрінгесін, Арунаға сол кісінің жолын берсін деп ортаға Майя ханымды алдырайық. Мархабат. Аяулы немере қызым Аруна, бүгінгі сенің неке аттаған, жат жұтқа аттаған қадамың құтты болсын. Ертен сол елге барғанда оларды бақытты қыл. Мерекелі, аяулы, сондай жақсы келін бола бұл. Бәрекелді айтқаныңыз келсін, үлкен рахмет. Ал ендеше уақытты көп созбай, әдептен озбай, қызымыздың жолын бөгемей, ақ жолды баспай, қызымызды жаңа шаңырағына, болашақ өміріне сіздердің рұқсаттарыңызбен шығарып салайық.